Дәл қазіргі уақытта өзіміз және балаларымыз жөтеліп, тамағымыз қызарып жүрміз. Осыған қарсы мықты 4 түрлі эффектпен бөлістім. Ең бірінші әдіс бұл қойдың тұздалмаған құйрық майын алып, дәл осылай видеодағыдай 4 бұрышты етіп майдалап турап алатын боламыз. Барлығын майда етіп турап болғаннан соң қызып тұрған табамызға салып, шыжғырып майын шығаратын боламыз. Осындай табамызға саламыз және жақсылап тұрып қозғап тұрғандарыңыз жөн. Осылай бетіне майы шыға бастаған кезде жақсылап қозғай бастаймыз. Толықтай майы шыққаннан соң артықша майларын осындай сүзгіштің көмегімен алып тастаймыз және де бөлек ыдысымызға қайтадан сүзгіштің көмегімен тағы да сүзіп құйып жақсылап суытатын боламыз. Бұл өте мықты әдіс, сондықтан сіздер де жасап көріңіздер. Енді қоспамызды дайындау үшін жаңағы суытылған қатқан майымызды және жарты шай қасық таза табиғи балымызды қосамыз. Және камфорный масланы 3-4 тамшы тамызып, жақсылап жылытып, ертіп баламыздың кеуде тұсына және көкірек тұсына жағамыз. Сонда өте мықты эффект болады және жөтелі, тамақ қызарғаны басады. Осылай балаңызды сосын жылы киіндіріп қойыңыз. Екінші әдіс бұл жөтелді азайтады. Қайнап тұрған ыстық сүтімізді ыдысымызға құямыз және де құйып болғаннан соң үстіне бір тілім сары майымызды салып жақсылап тұрып араластырамыз. Сары май тамақ жөтелген кезде өте жұмсақтық береді, жөтелді тамақтың ішуін кетіреді және бір шай қасық балымызды салып жақсылап тұрып араластырып ыстықтай ішкеніміз дұрыс. Осы кезде осылай әр жөтелген сайын дәл осы әдіспен ішіп тұрсаңыздар жөтеліңіз басиды. Енді үшінші әдісіміз бұл бөдененің жұмыртқасын кішкене балаларымыз болса қайнатып бергеніңіз дұрыс. Өйткені аш қарынға жейтін болса бұл иммунитетті көтереді және балаға күш береді. Ал үлкен адамдар болса күніне ересектерге 3 жұмыртқаны шикідей жұтқан өте жақсы. Ол асқазанға да және иммунитетті де көтеріп, тезірек жөтелдің тамақтың қызаруын кетуін балаға, адамға иммунитет қалыптастыратын болады. Дәл осылай мен балаларыма қабығын ашып, қайнатып, таңертең дәл осылай беріп жатырмын. Ендігі кезекте бұл 4-ші әдіс, бұл тамақты ангинаны кетіру үшін ең алдымен ыстық суымызға жарты шай қасық тұзымызды және жарты шай қасық содамызды саламыз және йодтан 2-3 тамшы тамызғанымыз дұрыс. Дәл осы әдіспен тамызып, жақсылап араластырып болғаннан соң жақсылап тамағымызды күніне 4 рет шайқағанымыз дұрыс. Және осы ангинаның басуын және ауыз қуысындағы түрлі микробтарды өлтіретін болады. Дәл осы әдіспен жасап көріңіздер және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.